6-9 ғасырлардағы түркілердің шаруашылығы. Металл өндіру. Түркілер әлемдік тарих сахнасына металл өндіру арқылы шықты. Түркілер металлды кеңінен қолданысқа енгізді және сол арқылы өздерінің экономикалық қуатын арттырды. Археологтер Алтайдан 5-9 ғасырларда балқытылған металл қалдықтарын тапты. Түркілер өндірген темір жоғары сапалы, төзімді әрі мықты болған. Металл өндіру түркілердің қуатты әскер жасақтауына мүмкіндік берді. Бұл олардың әскери жеңістеріне үлкен ықпал етті. Сауыт ұзын етекті жеңсіз шекпен түрінде болды. Шекпенге шетіндегі тесіктер арқылы тікбұрышты жалпақ темір қалақшалар бекітілді. Жауынгердің аты да металл сауытпен көмкерілді. Түркі халықтары үшін металл өндіру жақсы қаруланған әскер құруға және қолөнер мен сауданы дамытуға ықпал етті. Мал шаруашылығы. Түркілердің негізгі кәсібі көшпелі және жартылай көшпелі мал шаруашылығы болды. Бұл шаруашылық оларды азық-түлік өнімдері, киім-кешек және баспанамен қамтамасыз етті. Көшпелілер негізінен қой мен жылқы, түйе өсірді. Ірі қара мал шаруашылығында маңызды орын алған жоқ. Мал отбасының жекеменшік саналды. Ал жайылым көшпелі қоғамның тең құқықты барлық мүшелеріне тиесілі болды. Түркі деректерінің бірінде тұрақты мекені жоқ, бірақ әрқайсысының, яғни әр рудың өзіне тиесілі жері бар деп айтылған. Табиғатпен тығыз байланысты көшпелілер үшін киіз үй тасымалдауға жеңіл, ең қолайлы баспана еді. Мысалға алайық, 900 адамға дейін сыйған Қағанның киіз үйі Византия императорының елшісі Менандрды қатты таңғалдырған. Ол алтын тақты және жібек жамылғылы киіз үй туралы жазды өзінің еңбегінде. Қағанның алтын тағы мен алтын тауыс, яғни павлин қонақтаған киіз үйді суреттейді. Бұл сән-салтанат бізге жеткен жоқ. Ағаш пен тері шіріп кетті, алтын мен күміс қайта құйылды. Алайда құнды жазба деректер ғасырлар бойы түркілердің бай және қайталанбас мәдениеті болғандығы туралы құнды мәліметтер қалдырды. Аңшылық. Мал шаруашылығынан кейін аңшылық маңызды рөл атқарды. Қаумалап аң аулау арнайы дағдыны талап етті. Мұның өзі әскери ұрыстарға дайындық іспеттейді. Орта ғасырлық авторлар ұлан ғайырдағы түрлі аңдар жайлы көшпелілердің оларды аулағанын айтады. Аңшылар аңға атпен шығатын, сондай-ақ қыран-құс тазымен аң аулау әдістері де қолданылды. Қыран-құстардан бүркіт, қаршыға, сұңқар, лашын мен ителгі сияқты құстар пайдаланылды. Бұл құстар европалық елшілерді иесінің қолына қайта келіп қонуымен таң қалдырды. Егіншілік. Қазақстанның оңтүстігі мен Жетісу ежелден отырықшы егіншілік мәдениеті дамыған өңір еді. Шу және Талас алқабында, Алатау аңғарында тұрғындар егіншілікпен айналысты. Мұнда егіншіліктің суармалы түрі дамыды. Каналдар мен арықтардан басқа су қоймалары да салынды. Көне арықтар Іле өзенінің төменгі ағысына сақталды. Сонымен бірге өзен суын көтеруге арналған бөгет орындарының қалдықтары да табылды. Тары мен бидай егілді, жүзім, бау-бақша өсіру дамыды. Шу алқабында болған Қытай елшісі өз жазбаларында қалаларда халықтың бір бөлігі жер өңдейді, ал екіншісі саудамен айналысады деп атап өткен. Қарлық тайпаларын сипаттаған Әл-Идриси көшпелі адамдар, алайда олар жер өңдейді деп жазды. Талас пен Шу өңірінде соғдылардың қоныс аудару және түркі тілдес бірқатар көшпелілердің отырықшылыққа көшуі егіншіліктің дамуын жеделдетті. Қолөнердің дамуы. Қазақстанның ерте орта ғасырлық қалаларындағы қолөнердің дамуы археологиялық қазбалар арқылы белгілі. Олар қыштан, металдан, сүйек пен тастан жасалған бұйымдар болатын. 6-9 ғасырларда түркілер керуен жолдары бойындағы құдықтарға күмбез түрінде сардоба салды. Тастан киіз үй тәрізді салынған дін ескерткіштері де осы кезеңдікі болатын. Түркілер адам бейнеленген балбал тастар орнатқан. Мүсіндер үшін 3 метр шамасындағы тастар таңдалып, оларға бедер-бедер бейне салынды. Балбалдар негізінен ер адамды бейнелейді. Ара-тұра әйел бейнелері де кездеседі. Сол кездегі ислам дінінің таралуына байланысты адамды бейнелеу дәстүрі жойыла бастады. Ислам біршама кейінірек енген өңірлерде Дешті Қыпшақта 12-13 ғасырларға дейін балбалдар орнатылып келді.